Астанада кешелі бері жауған қалын қарды шығару жұмыстары қарқынды жүргізіп жатыр. Қаланың коммуналдық қызмет мамандары күшейтілген режимде жұмысқа кіріскен. Қарды тазалауға 2000-нан астам жұмысшы, 1000-нан астам арнайы техника жұмылдырылды. Сәуірдің ортасында түскен қалыңғар бүгін ел жұртты әбігерге салды. Ел ортада соңғы үш күнде бір айлық мөлшерден көп қар түсті. Коммуналдық қызметкерлер ең алдымен жолдардағы кептелістің алдын алуға күш салған. Олар негізгі көшелер мен әлеуметтік нысандарға кіреберістерді, аялдамаларды қардан аршуда. Сарық ауданы бойынша 514 жұмысшы және де 264 арнайы техника қар тазалау жұмыстарына жұмылдырылған. Көшелерді қардан тазартуға Байқоңыр ауданы бойынша барлығы 500-ге жуық жұмысшы, 150-ден аса арнайы техника жұмылдырылған. Жүк көліктері қар полигондарына 300 рет қатынаған. Коммуналдық қызмет мамандары күшейтілген режимде күн түн демей жұмыс істеп жатқандарын айтады. Бұл кісілер екі маусымда жұмыс атқарады. Бірінші маусым түнгі 12-ден күндізгі 12-ден кейін болса, екінші маусым күндізгі 12-ден түнгі 00-ға дейін. Есіл ауданында қар тазалау жұмыстарына 710 адам, 283 бірлік техника тартылған. Ал 601 адам мен 261 бірлік арнай техника Алматы ауданын Ағылпадан тазалауға шықты. 17 сәуірге қараған түні елордадан 23 мың текше метрден астам қар шығарылды. Бұл 1600-ден астам жүк көлігі. Жалпы қыс мезгілінің басынан бері полигондарға 4 миллион текше метрге жуық қар шығарылыпты. Райхан Сайрамбек, Олжас Беркбаев, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.